Осы бас лиганың чемпиондары Масликовқа барып өнер көрсетеді. Жайдарманнан шыққан чемпиондар неге Масликовқа барып өнер көрсетеді? Менде ондай мақсат жоқ. Әділетті чемпион болмаған командалар бар ма? Маусым бойына ілініп, салынып жүреді да, мысалы, финалға келген кезде бір жақсы ойын көрсететін командалар бар. Осы Қазақстан ұлттық арнасымен қандай дау болды? Сондықтан ол да бір дәуір, ол да бір біздің Жайдарманның жақсы кезеңдері деп еске аламыз. Бұл енді ешқандай бір қаржымен ұстап отырған дүние емес. Бұл жерде идея үшін ең бастысы қазір Сочи қаласында өтіп жатқан фестивальде 4-5 команда өнер көрсетіп жатыр. Мен жалпы анадай жағдайда біреуді күлдіртіп, немесе сол жерде күліп ойнап жүру әбестік деп ойлаймын. Ассалаумағалейкум, құрметті Асылтас ТВ YouTube арнасының көрермендері. Бүгін бізде кезекті сұхбат. Бүгін біздің қонағымыз Жайдарман ойындарының президенті Есен Елеуген. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Арнайы Астанадан келіп отыр. Аға, енді 2023-ге енді қадам басып жатырық, маусым ашар, дайындық қалай? Саламатсыздар ма, Асылтас YouTube арнасының көрермендері. Жайдарман ойындарының президенті емес, Жайдарман ойындарының негізін қалаушы, жүргізуші деп атаған дұрыс. Біздің президент ол басқа жағында. Енді дайындық жаман емес, биыл ерте бастадық. Себебі осы 2 жыл қатарынан бізде жаңағы маусым ашар болмай, былтыр жаңағы дайындалып жатқан кезде, бас дайындалып жатқан кезде қаңтар оқиғасы болды. Содан кейін енді кішкене 100 күн өткізіп барып, наурыз айында жасаған болатынбыз. Кішкене қиындықтар болды. Енді биыл былтырғы маусымның жаңағы ойындарына байланысты биыл сұраныс өте жақсы. Қазірдің өзінде бір 350-ге жақындап қалды. Сайтқа тіркелгені бар. Сол енді сәтін салса 30 қаңтарда басталып, 5 ақпанда аяқталады деп отырмыз. Биыл стендап қостық, сосын жаңағы жүргізу форматын өзгертіп жатырмыз. Бұрынғыдай топырлатып бәрін телевизиялық жаңағы ойындарға түсірмейміз. Телевизиялық 2 ойын болады, қалғаны осы YouTube-қа арналған жобалар болады. Ойындар жайлы сөз қозғасақ, жалпы осы 22 жылы өзгерістер көп болды. Батыл болып ойналды. Осының бәрі неге кеп соқты Жайдарманда бір үлкен өзгеріске? Енді негізі сөздің ашығы осы 2022-ге шейін, әсіресе мына карантин кезінде болған ойындарда, мысалы, көрерменсіз өте кішкене қызықты болған жоқ. Балалар мысалы үшін ойнап жатқан кезде көп қиындықтарға тап болды, себебі көрерменсіз, олардың еңбегі бағаланбаса, кішкене қошемет болмаса, балаларға қиындау болды. Содан кейін жалпы қай жылы бір 2020-да ма, 2021-де бір статистика жүргізген кезде 60-қа жоқ көрініс үй тапсырмасы болған, соның нақты жақсы бағаланғаны бір пайыздық болжам бойынша бір 20%-ға да жетпейтін болған. Сондай анализ жасап, содан кейін осындай шешім шығардық. Әрине, кейде осы жөнінде әртүрлі пікірлер болады. Жаңағы кітап оқыған ұрпақтың кезінде үй тапсырмалары жақсы болады. Қазір көбісі кітап оқымайды, сондықтан да драматургия жоқ деген сияқты әртүрлі әңгімелер болады. Мен енді оған бір жартылай келісем, жартылай келіспеймін. Бірақ дегенмен қазіргі таңда әлеуметтік желінің келуіне байланысты, ол жердегі мысалы өзіңіз жақсы білесіз, TikTok, Instagram, ол жердегі берілетін ақпарат бәрі қысқа. Адамның ойлануы да қысқа. Егер алғашқы бір 5-10 секундтың ішінде бір қызықты бір нәрсені бастап кетпесең, ол ары қарай көрілуі қиын. Сондықтан да былтырғы жылы осындай өзгеріс жасадық. Енді әртүрлі әңгімелер болып жатыр, жаңағы басқа жақтан алған деген секілді. Мен оған келіспеймін. Бізде бұл батыл, яғни жекпе-жек форматы сонау 2013 жылдар болған. Ол кезде арнайы жобалар есебінде болды. Мысалы, Жамбыл облысы Қазақстанға қарсы, оңтүстік Қазақстан облысы Қазақстанға қарсы деген секілді. Одан 2017 жылы Жайдарман лайв жобасында да осындай бір 2 турда батыл есебінде жасағанбыз. Ол жақсы нәтижесін берген. Содан кейін Жайдарман кап деген 2021 жасалған жобамызда да
осыны кішкене бір жүзеге асырдық та биылғы жылы нүктесін қойдық, яғни былтырғы жылы. Ал алдағы жылы командалар саны көбейеді және батылдың формасы да кішкене өзгерту жасаймыз. Жалпы Жайдарманда жыл сайын бір эксперимент жасап, кішкене өзгеріс болмайтын болса, ол көрерменге де, ойнап жатқан балаларға да шамалдан кейін қызық болмай қалады. Сондықтан да қызықтыру үшін эксперименттерге барамыз. Жалпы осы Жайдарманның тарихында әділетті чемпион болмаған командалар бар ма? Чемпион болмай қалған. Енді ол былай. Негізі маусым бойына ілініп, салынып жүреді да, мысалы, финалға келген кезде бір жақсы ойын көрсететін командалар бар. Ондай кезде Қазылар Алқасы көрермен сол маусым бойына жақсы ойнап жатқан командаға да кішкене болса да бір соған бір қолдау көрсетіп тұрады. Сондай бір нәтижелер болғаны рас. Бірақ дегенмен осы 2010-нан кейінгі чемпионатта көбінесе чемпион болып жатқан командалар менің өз басым, өзім пайым бойынша әділ чемпион болған топтар. Қай жағынан алып қарасақ та. Енді кей тұста өзінің көрермені бар командалар болады, ол көзі жауып қояды. Олдай мысалы жаңағы әлеуметтік желідегі пікірге қарайтын болсақ, ол жерде барлығы эксперт, барлығы сыншы. Бірақ дегенмен жаңағы команданың беруі, яғни әзілдің беруі, ойын алуы, осы жағынан қарайтын болсақ, меніңше бір 90%-ға әділ деп айтуға болады. Ал енді жалпы осы биыл 22 жылғы финал былтырғы бәріміз көрдік. Көрерменнің овациясы бойынша да, әзілдер бойынша да бір чемпиондыққа немесе чемпиондықтың алдында бір ойын болды, жаңа көріністің алдында сәлемдесуде қыздар командасы ұтып тұрған сияқты болды Ақпен бірге. Ақпен біргенің бір өте маусым бойындағы ең бір жақсы ойындардың бірі болды. Енді бұлай бұрынғы 5 деген баға балдық системамен болатын болса, екі командаға да бірдей баға берер еді Қазылар Алқасы. Енді бұл мысал үшін ондай жағдай алдыңғы маусымда да болған. Мысал үшін финалдық бәсекеде Рудный мен Миллион. Бұл жерде де мысал үшін жаңа сәлемдесуді аяқтау мақсатында, яғни ойынның бізде былай ғой, редакторлар алқасы ойынды өте сәтті шығу үшін, мысал үшін бағдарлама есебінде, біз бағдарлама есебінде қараймыз, телевизиялық немесе әлеуметтік желіге арналған бағдарлама есебінде. Ол сол жерде келген бір 700-800 кісіге арналмаған. Бұл енді бүкіл кейін шыққаннан кейін оны көрермен көреді ғой. Сол кезде мысалы біз соңғы ойынды аяқтау үшін кімге бердік? Атуға. Ал егер басқа бір команданы жұпты ауыстыратын болсақ, онда ойынның нүктесі қойылмаған сияқты болады. Сол мақсатта, мысалы, менің өзімнің пікірімде болды, ана жерде себебі бізге финалдық бәсеке артынша түсірілді ғой. Сол кезде финалдық бәсекеде енді сөздің ашығы керек, егер тек қана жаңағы аталған екі команда ғана шығып кететін болса, онда ойын дұрыс аяқталмай қалады. Сондықтан да біз екі командаға да мүмкіндік бердік. Мысалы үшін бұл бұрын болмаған жағдай, бұл алғаш рет осындай ойын ұйымдастырылып тұрып, мен сосын көрерменнің, мен ол жерде өзімнің жаңағы бағдарламаның жетекшісі есебінде мен белден қиып тастаған жоқпын. Мен көрерменнің айқай-шу болғаннан кейін шықтым да мүмкіндік бердім Ақпен біргеге үй тапсырмасында ойнауға. Енді ширек финалды қарасаңыз, ширек финалда да мысалы талантпен Ақпен бірге ойнаған кезде талантқа көбірек көрерменнің қошеметі болды, шапалағы болды. Ал енді жартылай финалда жаңағыдай жағдай болды. Негізі меніңше әділ деп ойлаймын. Енді әр көрерменнің өзінің жаңағыдай екі командада бірдей қыздардың маусым бойына ойнап келе жатыр, жартылай финалға келген кезде олар өзінің ойнау формасын өзгертуі көрерменге жаңалық болды. Залдағы отырған бір кішігірім бір әдемі жаңағы көріністерімен баурап алды да, оны маусым бойына
сол одан кейінгі финалдық бәсекеге дайындық есебінде қарайтын болсақ, меніңше екеуі тең деп ойлаймын. Осы Жайдарманға ең көп демеуші? Мен бұл субъективті пікірім, жеке пікірім. Ертең мұны енді әлеуметтік желіде оны кесіп алып, ертең тағы да салып, жалпы біздің көрерменмен жағы санасамыз ғой енді. Бірақ қанша пікір болса да енді осының басы-қасында жүрген, біз енді 20 жылдан асып кетті, қаншама бала осы үшін жұмыс жасап жатыр. Оның сыртындағы еңбекті біреу бағаласа, біреу бағаламайды. Енді бағаламау әркімнің өз еркінде ғой. Дегенмен бұл да бір тарихқа қалатын болды. Енді қыздар жаңағы дұрыс қабылдады, ойында да болды. Рахмет. Жалпы соңғы кездері бұрын мысалы эмоцияға толы ойындар болады, соңғы кездері бәрі кәдімгі қалыпты. Сосын келген командалар міндетті түрде, жалпы маусымға қосылған командалар міндетті түрде бір белгілі жобаны, белгілі бір жоба болып кетуге, басқа бір бағытқа кетуге өздерін солай дайындап береді. Сондықтан да бір жағынан бұл да үлкен әңгіме болды. Екінші жағынан енді финалдық бәсекеден кейінгі соның астындағы пікірлерді қарасаңыз, ол жерде енді керісінше. Ол финалда көріністе, иә. Сен де журналистік зерттеу арқылы міндетті түрде осы сұрақтар қойылу керек. Дұрыс жасап отырсың. Рахмет. Жалпы осы 23-тің маусым ашарында болсын, ары қарайда болсын, Рудныйды күтеміз ба? Иә, Рудный келеді, жазылып қойылды. Рудный былтыр чемпионаттан алып тасталғанмен біздегі болған 3 жобаға қатысты. Ол 2 Жайдарман тур батл шоуда Қызылорда мен Қарағанды қаласында, сонымен қатар үлкен Жай батл деген жобамыз болды. Енді оған Жайдарманның жартылай қатысы бар, сол жобаға қатысты. Жалпы осы Жайдарман... Енді олар алдымен іріктеу сайысына қатысады. Егер іріктеу сайысында көзге түсіп, Қазақ алқасының құрамына көңілінен шықса, онда топтық кезеңге барады. Топтық кезеңге бірден тікелей жолдама алған, ол ширек финалға жолдама алған топтар. Олар кімдер? Олар Талант, Эверест, Арнай әділет үшін, содан кейін Ақпен бірге, Тағымет Құдайау. Осы командалар енді ұлттық сапа биыл жалғастыра ма, жалғастырмай ма, ол енді менің білуімше олар жалғастырмайтын секілді. Сосын енді чемпион қатыспайды, ату. Арнай әділетті де, жаңағы кімді де, қыздарды да Ақпен біргенде осы жылы маусым ашарда күтеміз, иә? Маусым ашарға қатыспаса да болады, бірақ чемпионатқа қатысуға құқықтары бар. Және олар маусым ашарға келіп, тіркеліп, осы жөнде арнайы өкілі келіп айтып кету керек. Себебі біз тек қана іріктеу сайыстар емес, сонымен қатар әр командамен жеке-жеке сөйлесіп, олардың маусымдағы жоспарлары, себебі кей жағдайда командалар тек қана Жайдарман емес, басқа да бір жобалары болады, басқа да бір өздерінің жоспарланған дүниелері болады. Соны бізбен ақылдасу керек. Себебі күшті барлық жерге шашып тастауға болмайды деген секілді. Оның өзінің бір нелері бар. Сол бойынша бізбен ақылдасады, ақыл кеңес аламыз да, содан кейін шешім шығарамыз. Жалпы осы Жайдарманға ең бір көп демеушілік жасаған, ақшасын аямаған бір көкелер бар ма? Енді көкедеуге болмайды. Ағалар да болды, замандастарында бар, шәкірттерінде бар. Жеке тұлға жоқ, бірақ ұйымдар, мысалы партия, Аманат партиясы бұрынғы Нұр Отан 2014 жылдан бері қолдап келеді жоғары лиганы. Сонымен қатар былтырғы жылдан бастап бір инвесторларымыз пайда болды, кішігірім. Енді қаржының көп болуына, қаржы көбірек болатын болса, оның әдемілігі, сахна, шығармашылыққа көп алаңдамаймыз. Біздің көп уақытымыз осы қаржыны іздеумен кетеді.
Жалпы жана өзіңіз айтып қалдыңыз, көптеген командалар өзіне бір лицо жинау үшін келеді дегендей болдыңыз. Жоқ, лицо емес. Мысалы, бізде көп сабақтар, көп дүние үйреніп кетеді. Бізде редактура болады. Редактура дегеніміз, ол жаңағы әзілден кесіп тастау емес, әзілді алып тастау емес. Әзілді бірге жазады, командамен бірге болады. Және кез келген дүниені қалай бастау керек, фундаментінен бастап үйретеді. Жалпы редактурадан өткен жастар өмірде көп қиыншылыққа мойымайды. Себебі кейде бізде бір жерге жұмысқа немесе бір жерге барса, оларға мысалы қарсы жауап алатын болса, кейбір жағдайда депрессияға түсіп кетеді. Бізде мысалы 20 әзіл әкеліп, оны тек біреуін қалдырады, 2-3 күнде қайтып орнына келтіру үшін еңбектенеді. Сондықтан да өмірде қиыншылық болатын болса, оған күле қарап, оның басқа жағынан шығып кетеді. Осы Қазақстан ұлттық арнасымен қандай дау болды? Ешқандай дау болған жоқ. Сол кездегі басшылық, министрлік тарапынан осындай жаңағы шешім шығарды. Ұлттық арнада, жалпы мемлекеттік арналарда көңіл көтеру, яғни әзілге қатысты бағдарламаларды азайтсын деген сондай шешім шығарды деді. Сосын телерадио корпорацияның басшылығы осыны маған жеткізді. Сосын енді мен жоқ шығару керек деп айта алмаймын, енді олардың шешімі. Маған да мысалы үшін жаңағыдай осындай бір өзімде нақты мәселе болатын болса, мен де командаларға немесе басқа ұйымдарға жетсем ғой. Сондықтан сондай шешім шығарды, жақсы деп кеттік, ешқандай дау болған жоқ. Рахмет, енді 10 маусым біз ұлттық арнада болдық. Кезінде 4-5 жыл қатарынан рейтинг берген бағдарлама болдық. Сондықтан ол да бір дәуір, ол да бір біздің жайдарманның жақсы кезеңдері деп еске аламыз. Қазір енді бір қызығын айтайын, осы маусымда былтырғы жылы біз негізгі өзіміздің бағытымызды осы әлеуметтік желіге салған болатынбыз, әсіресе YouTube-қа, TikTok, Instagram-ға. Биылғы жылы 4-5 арнадан бізге ұсыныс бар. Біз әлі шешкен жоқпыз. Жақында осы келесі аптада шешімін шығарамыз. Яғни оның ішінде де қызығушылық танытып отырған ұлттық арнаның өзі де бар. Осы жайдарман ойында, жайдарман Қазақстанның жалпы КВН болсын, жайдарман болсын, КТА болсын, бас лига болсын, осының барлығы бір болғаны дұрыс па? Қаншалықты дұрыс жалпы өзіңіз үшін? Егер сұраныс болатын болса, ол 10 лигада болған дұрыс. Ал енді жоқтан бар шығарам деп бәсекелестікпен бірдеңе ой болатын болса, онда қажеті жоқ. Негізі, егер бар болған жағдайда да бұл лигалар бір-бірімен тығыз қарым-қатынаста болып, ортақ бір ережелер болған дұрыс. Мысалы үшін осы ұжымда, сіздердің ұжымдарыңызда, сіз секілді 5-6 сұхбат алатын адам болса, ол керек пе сіздерге? Сұхбат болған жағдайда біреуіңіз қаржы туралы, біреуіңіз мысалы сыртқы саяси туралы сондай бір бағыттарды ұстансаңыздар, онда дұрыс. Ал енді бәріміздің ақ бөліп осындай сұхбат ала беретін болсақ, онда оны дәмі кетіп қалады ғой. Сондықтан да енді бұл жерде бәсекелестік бар, бірінші кезек бәсекелестік әр уақытта керек. Бірақ жаңағыдай бір джентльменский келісімдер болады ғой. Жігітше келісу деген сияқты, сондай бір дүниелерді болған дұрыс. Себебі біздің енді жалпы халқымыздың саны, оның ішіне қазақ тілінде ойлайтын ол көп емес, өзің жақсы білесің. Сондықтан осындай кейбір дүниелердің барынша бір ортақ жаңағыдай ережесі бар болған дұрыс. Бірақ қарап тұрсаң, ол ойындардың ойыншылары кілең жайдарманнан түлектер десе де болады. Ол да бар. Енді біз енді алдыңғы жылы Тұрсынбекпен жолығып осы мәселе бойынша сөйлестік. Былтыр мен КТА-ға барып, ол жайдарманға келіп, сонымен сондай бір ортақ келісіміміз бар.
бір-бірімізді қолдаймыз деген секілді. Енді қалған лигалар жөнінде де былай ортақ келісімдер бар. Бірақ енді неге Жайдарманның командалары барлық аймақта, әсіресе 120-ға жуық аудан орталықтарында әзірге тек қана Жайдарманның жүйесі жұмыс жасап тұр. Барлық аймақтарда. Ол енді бұл біздің жүйеміз, біздің ең басты мақтанышымыз, діңгегіміз осы жүйе. Яғни әр филиалда, әр өкілдіктің жұмыс жасауы. Сондықтан солардың еңбегі, енді мен барлық филиал басшыларына, өкілдіктерге алғысымды білдірем. Ортақ мүдде болып жұмыс жасап, әр маусымашар сайын бас қосып, ортақ саяси бір ұстанымымыз бар. Ол тек қана Жайдарманда емес, басқа да шаруаларға келген кезде осылай бір-бірін қолдап отырады. Бұл енді жүйені жасақтауға бір 5-6 жыл уақыт кетті. Әлі шейін бір-бірін толықтырып отырады. Бұл енді ешқандай бір қаржымен ұстап отырған дүние емес. Бұл жерде идея үшін ең бастысы. Осындай ортақ бір дүние үшін жасалып жатқан жастардың осындай ұйымы, осындай бір ортасы деп Жайдарманда солай атауға болады. Осы футболда да мынандай бір дүние бар. Премьер-лиганы алсаң, содан кейін Премьер-лиганы алған командамен және де Кубок Испанияда алған командамен, мысалы үшін екеуі суперкубокта кездеседі. Сол сияқты әрбір лиганың чемпиондарын басын қосу ойларыңызда жоқ па? Бізде енді жоғары лига біреу. Әзірге кубоктық жүйедегі лигамыз жоқ. Жалпы ондай ойын жоқ. Жоқ, басқа лигалармен. Басқа жоқ, ол кішкене оған бір не керек. Ол енді мысалы ол жақта чемпион болып жүрген балдар, бізде чемпион болып кеткен балдар. Ол енді қайтып келіп Жайдарманның чемпионымен ойнау деген кішкене ол немес сияқты. Енді былтыр бас лигада чемпион болған білмеймін, кім болған. Алдыңғы чемпион болған Бақтияр Тайлақбаев болды. Бізде Рояль деген команда болды. Тағы қандай еді? Ұмытып қалдым. Енді обалдарда бізде ойнаған. Сосын былтырғы жылғы арнайы жобаларымыздың оларда 3 арнайы жобаға қатысты. Бақтияр Тайлақбаев жалпы тығыз қарым қатынастағы балдар. Енді оны келіп біздің чемпионмен жарысу деген мен өзі оны аса бір қатты құп көрмеймін. Ал ертеңгі маусымашарда бізде бүкіл аймақтың, яғни әр облыстың чемпиондары, сосын былтырғы жылғы 2 бірінші лиганың чемпиондары чемпиондар лигасын ұйымдастырады, бір арнайы жоба. Ол жердің жаңағы жеңімпазы жоғары лиганың іріктеу кезеңіне жолдама алады. Сондай бір ережеміз бар. Керемет. Осы Алматыда Жайдарман көрінбей кетті, не себеп? Жоқ, неге былтыр болды. Қалалық деңгейдегі жоғары лига және Алматы қалалық лигасы және студенттік лига деген болды. Одан бөлек. Енді арнайы жобалар есебінде, арнайы жобалар. Сіз келмей кеттіңіз? Жоқ, енді мен енді оның бір себептері бар. Алматы қаласы келіп те өткізе салатын жер емес. Құр билетпен шығынды жаба алмаймыз. Алматы қаласында жалға алу, басқа да шаруаларға байланысты оған белгілі бір қаражат керек. Былтырғы қалалық әкімдік бөлген қаражат ол сол қалалық деңгейдегі өткен ойынның өзін өткізілуіне былайша айтқанда жетіңкіремей қалды. Яғни мұндай қалаға бір 10 ойынға бір аз ғана ақша бөлу ол енді кішкене. Енді оны әкімдікті біреуді кінәлаудан аулақпыз. Биылғы жылы тапсырма берілді, арнайы жобалар болады. Және оған сәйкесінше жаңағы қаржы іздестірілу, демеуші іздестірілу жұмыстары жүріп жатыр. Осы бас лиганың чемпиондары Масликовқа барып өнер көрсетеді. Жайдарманнан шыққан чемпиондар неге Масликовқа барып өнер көрсетеді? Менде ондай мақсат жоқ. Оның үстіне қазіргі саяси жағдайға байланысты мен мүлдем жалпы Жайдарманға КВН-ге қатысы бар жандардың Ресейде өнер көрсетуіне қарсымын.
бірақ енді мен балдарға тоқтата алмаймын. Биыл мысал үшін қазір Сочи қаласында өтіп жатқан фестивальде 4-5 команда өнер көрсетіп жатыр. Мен жалпы анадай жағдайда біреуді күлдіртіп немесе сол жерде күліп ойнап жүру әбестік деп ойлаймын. Мен бұл өзімнің жеке ұстанымым. Мен де барам деп отқан балдар болатын болса, егер маусымға түсетін командалар болатын болса, мен рұқсат бермеймін. Егер оған қатысатын болса, біздің маусымға қатыспайды. Ал бізге қатыспаймыз, өзіміз сол жақта ойнаймыз десе, мен оларды тоқтата алмаймын. Еркебұлан Мырзабек сол үшін көрмей кетті ма? Әділқазылардың арқасында? Жоқ, Еркебұлан одай емес. Еркебұланның ол кезде түсірілімдері болды. Негізі ширек финалдық кездесулерге ол кезде белгілі бір түсірілімдерде немесе жалпы шығармашылықпен айналысып қолы босаған жоқ. Әйтпесе тұрақты. Иә. Ешқандай да реніш жоқ. Жоқ, ешкімге реніш жоқ. Жалпы мен ешкімге ренжімеймін. Енді мен өзімнің белгілі бір ұстанымдарым бар. Егер сол ұстанымды қабылдаса, мені ренжіткен, тап әке-шешемді тілдеген адам болмаса, жалпы бетіме қарсы бірдеңе айтып кеткен адам болса, менің ашуым шейорым алып кеткенше, ары қарай ешқандай не жоқ. Жұмыс жасамауым мүмкін, бірақ өмірде бәрімен ашық жақын. Жалпы спорт жайында қозғайық. Өзіңіз спорттың өте жақсы бір жанкүйерісіз. Әсіресе футбол, боксты да жақсы көресіз. Футбол жайында сұрайын, осы жылы қандай лиганы қарап жатсыз? Енді қай құрама сіздің өте бір жақсы? Енді әлем біріншілігінде Аргентинаға жанкүйер болдым. Көкейде бірақ кішігірім бір ойлар болды да, содан кейін плей-офф кезеңіне шыққаннан кейін бұрынғы ойындарын қайтып сараптап қарай бастадым. Былтырғы ана Кубок Американы алған, сол құрама жасақталып келе жатыр екен деген секілді. Команда толығымен бір кісіге жұмыс жасады. Былайша айтқанда мықты команда болмаса да, сол командалық ойын көрсетіп, чемпиондықты меніңше дұрыс алды деген ойдамын. Енді КПЛ-ды соңғы 2-3 жыл болды, толық қарамайым, қатты қызықпайым да. Ұлттық құрамада толық қараған жоқпын, былай нәтижесін қарап отырмын. Себебі алдыңғы жылы бір қонаққа шақырылып, сол жерде қатты өкпелегенмін. Финляндия ма, сосын тағы бір 2 командадан қатар ұтылып қалғаннан кейін. Былтырғы жылғы өкпелегенім, мысалы, басшылыққа бір белгілі адам қайтып келді да, содан кейін сол кісінің нұсқауымен Астана қайтып чемпион болды. Бұл жерде мен енді өзімнің жанкүйер болатын Ақтөбем болсын, басқа да өзімнің оң қарайтын командаларым бар. Жақсы былай Каспий бар, мысалы Ордабасы бар деген секілді. Өзіндік ойын өрнегі бар, жақсы командалар бар. Бұл жердегі ең обалы көрермендер. Ақтөбенің көрермендері қанша айқайлата сол күйі қалды. Мен мысалы Ақтөбе лайықты, мынау лайықты деп айта алмаймын, бірақ дегенмен Ақтөбе лайықты. Сенімді құртты да. Енді сол жерде мысалы үшін білген істеп кетеді деген әңгіме пайда болды. Енді содан кейін бір жігітке сұхбат беріп, жалпы біздегі футболға жауапты әр клуб, мен әлі шейін түсінбеймін, қаншама қаражат бөлінеді. Мысалы біздің U17, U15, U19, U21 қарайсың ғой, жаңағы жасөспірімдер, жастар 0.5, 0.8 ұтылып атады, ешқандай жүйе жоқ. Футбол, балаларға арналған футбол. Жеке адамдар бизнес жасап жатыр, ол да сол анау трансляцияларға байланысты қазіргі көп жағдайда сөздің ашығы керек, оған жұмыс жасалып жатқан жоқ. Енді әбден қарын аштыратын дүние. Көп спорттың тоқтап қалғанда дұрыс, жүйе дұрыс емес. Енді қазіргі келген спорт министрі болсын, қазір енді бұрынғыдай емес, топырлатып жаңағы бюджет бөлініп жатқан жоқ қой. Бірақ дегенмен осы бюджеттің өзі де көбірек. Мысалы, жаңағы
кейбір ақпараттарға сенбейін десең де кәдімгі бәленбай жаңағы айлық беріп жатады, сол айлыққа лайық ойын көрсетілмейді. Құр босқа, стадион толмайды. Оның қасында біздің жасап жүрген жаңағы медиа лигіміз болсын, басқа болсын, оның қызығушылығы көбірек. Жалпы әр команда ақыры осындай қаржымен келді ме, олар көрерменмен жалпы жан жақты. Бұл бұқаралық спортқа жалпы неге бөлінген ақша ғой, құр өздері бөлініп алып, оны адам көрмесе, оған стадионда адам бармаса, несіне өзгеру керек ол жерде де. Клубтың басшылығы жаңағыдай, мысалы үшін әлі шейін біз көп жағдайда дұрыс емес та шығар, бірақ мысалы айлықтарын білмейміз, жалақылары өмір құпияда қалады. Мысалы анау шетелмен салыстырады, шетелде салыстырғанда соған лайық сатылып атады. Жаңағы ойындары, адамдар барып атады, қаншама коммерциялық дүниелер, жаңағы киімдеріне трансляция бәрі сатылып атады. Бізде трансляциясы дұрыс сатылмайды, оның бір несі жоқ, бір-біріне лайық болу керек қой. Енді біраз футболистерді, футбол басшыларын танимын. Соңғы кезде осындай бір кішігірім түсінбестік болып жүр. Егер не болатын болса, мен бір белгілі бір қолымда күшім бар болатын болса, мен осыны көп қозғаймын деп ойлаймын. Жалпы Қазақстанның біріншілігінің КПЛ-дің жалпы демеушілері Олимпиад қой. КПЛ сіздің қанша ақшаңыз ұрлады? Қай жағынан, букмекерлік па? Мен букмекерге салмаймын. Мен соңғы рет 2002 жылы әлем біріншілігінде салғам. Италия мен Оңтүстік Корея ойнаған кезде. Оны мен бір неде айттым. Бір айлығымды салып жіберіп қайтара алмай қалдым. Анчун Хуанның кесірінен деп. Содан кейін жолаған жоқпын. Бірақ қандай болжап бере алам, кейде сұраған кезде мынау деген сияқты бір кейде шығып жатады, кейде шықпай жатады. Білмеймін, мен оны соңынан қумаппын. Мен жалпы букмекерлік кеңсеге қарсымын, жоқ, мынадай деп айта алмаймын. Ол әркімнің өзінің ісі ғой. Ол дүкендерде де арақтар тұрады ғой. Арақ тұр екен деп іше бермейсің ғой. Букмекерлік кеңсе тұр екен деп бәрін ең бірінші мына жеріңе байланысты ғой. Саласың ба, салмайсың ба? Чемпиондар лигасында қанша уақытта Қазақстанның атынан шығып жатқан команда бірде екі немесе финалға дейін барады деп ойлайсыз? Қанша уақытта? Әзір көріп тұрған жоқпын, мына басшылықпен, мына системамен. Білмеймін, мен оны көрем бе, көрмеймін бе. Даже ана әлем чемпионатына шығу деген секілді. Енді келер жылы 48 команда болады деп атыр ғой, келер неде. Егер Азияда жүрген кезде мүмкін ілініп қалар ма едік, Европада ілінбейміз. Сосын команданың көп болғаны да, Европа біріншілігінде де команда көйіп кетті. Әлем біріншілігінде ол да трансляция, ол да бір ақша, жарнамалық жағынан дұрыс шығар, бірақ көп дәмі кетіп қалды. Мен мысалы үшін топтық кезеңдердің көбісін көрген жоқпын. Өзіңіздің футболда сүйікті ойыншыңыз? Енді бірнеше ойыншылар бар, былай тек сол футболшыны көрсем мен арманым деген жоқ. Мен оны тұрақты түрде айтам. Ол енді менің ең бірінші көзімді ашып футбол қарай бастағандағы ол Марадона. Енді қазір ойынын қарап отырсаң ондай қатты емес, бірақ сол кезде өте ерекше. Сосын Роберто Баджо деген футболист болды, 90 жылдар ойнаған, 2000 жылға шейін. 2000 жылдардың басында да ойнады ойдым, Италияның футболшысы. Және соңғы бір құрметтейтінім футболшы адам есебінде, тұлға есебінде ол Зидан. Қазіргі ойнап жатқандардың ішінде енді нақты соңғы ойнап жүргендерден Холланд ұнайды. Мен мысалы үшін Манчестер Ситидің жанкүйері емеспін, мен Арсеналға жақтасам. Енді 100% менің көңілімнен шығатын қазір футболист бар, және оны мен ертелі кеш қарап отырамын деп айта алмаймын. Себебі көп матчтарды көрмеймін. Жайдарман оралайық осы. Меніңше, ойымша, өзім пікірімше, Жайдарманның бір өзіндік сериал жасайтын, болмаса бір полнометражды кино түсіретін бір уақыты келген секілді. Жасап отыр ғой балдар. Бас продюсер болып сіз? Жоқ. Баяғыда мен бір КТК-ға кетіп 2 жыл жұмыс жасаған кезде қатты құлдырап кетті. Барлық күш, фокус Жайдарманда болған дұрыс. Себебі бұл жерде тек қана ойынды ұйымдастыру емес, оның саясаты бар. Әр филиал бар, әрбір тағдыр бар, әр команда бар.
қазіргі таңда осы жайдарманнан шығып өзіндік жоба жасап жүрген балдарға қолдау көрсеткен дұрыс. Қазір мысалы «Миллион командасы», «Жидуха» деген сериал бар, «Атудың» 1-2 сериал бар, «Атудың» жастар құрамасы бар. Былтырғы жылы 2022 жылы 10-нан астам сериалдар түсірілген. Қайта осы балаларға биылғы жылы біз мейлінше көбірек білімге көбірек жұмсаймыз, уақыт жұмсаймыз. Енді ұйымдастыру жағынан жалпы көп дүниелерді ретке келтірдік, өзінің деңгейіне жеттік. Ал енді сол білім алуға, білім болған кезде не емес, мына драматургия жақсы, ұйымдастыруға, командаларды сату, жобаны сату деген сияқты соған көбірек мән береміз. Біз бір коммерциялық, мысалы сериал жасап, немесе кино түсіріп, ондай ойымыз жоқ. Жайдарман өзі негізгі басты мақсаты, миссиясы бұл социум әлеуметтік жоба, яғни осы жерге келіп әділ шешім шығатын сондай жастардың шығармашылығына арналған алаң. Біз ананы да көрдік, мынаны да көрдік. Одан да біздің қолымыздан келетін осы. Осының арқасында қазіргі таңда жазылып жатқан көптеген кинолар бар, жобалар бар, YouTube, әлеуметтік желі, көптеген телевидение барлығында осы біздің шәкірттеріміз жүр. Ал енді олардың сол шәкірттерді жинап, оларға білім беріп, ары қарай дамуына себеп болсақ, ол үлкен жұмыс болады. Мен шәкіртім емес, Нұрлан. Нұрлан енді қазақша КВН ойнаған. Ол біздің лигада ойнағанда жоқ. Бірақ әрқашан әңгімеміз дұрыс, сәлеміміз дұрыс, қолдап тұрады, қолдан келгенше. Осы жайдарманды сізден тартып алғысы келгендер болды ма? Енді жайдарманды бер деп ондай тартып алатын адам болған жоқ. Бірақ жоба ашып, жасағысы келген адамдар болды. Бәсекелестігі бар, басқасы бар. Енді білмеймін, мен енді алғашқы кезеңдерде, 2005-2010 жылдары кішкене эмоцияға бөлет шығам, қазір жоқ. Жалпы осындай бір арнайы жоба жасайым деп сізге келсе, рұқсатыңды бер десе, жалпы франшиза дейді ғой, қазіргі тілде айтқанда. Ол енді бір Қазақстанға осы бір жайдарманның өзі жетеді. Соны қарқ қылып алайықшы. Енді бұдан басқа біз мысал үшін Дағыстандағы ноғай бауырларымыздың арасында 2 рет жасап, сонымен тоқтап қалды. Қарашайда 1 рет жасады, Қарашай Черкесияда. Қарашай тілінде, ноғай тілінде құмықтарға көмектестік. Башқұрт ағайындарға әлі күнге шейін ақыл кеңесімізді айтып көмектесіп жатырмыз. Татарлармен де ақылдасып тұрамыз. Мысалы қырғыз ағайындарға да Ош қаласында көңілді жігіттер деген жоба бар. Оған да қолдау көрсетіп тұрамыз. Өзбек ағайындармен де тығыз қарым-қатынаста, қарақалпақтармен де. Сондықтан мейлінше сыртқы аймақтарда солармен көбірек жұмыс жасаған дұрыс. Себебі бұл саяси жағынан да, мысалы үшін ұлттық түркі дүниесі жағынан да өте бір жақсы дүние деп. Себебі үлкендердің арасында бір ортақ әңгіме, ортақ дүниелер бар, жастар арасында ондай жоқ. Енді бір жаңағы жиналыстар, бір іс-шаралар болып жатады, оны қалың жұртшылық білмейді. Әлеуметтік желіге, Инстаграмға, ТикТокқа, Вайнға қазір боғауыз сөйлеу, боғауыз сөз айту арқылы ойын тез жеткізу, күлкіні тез жеткізу оңай болып кетті. Оны да біз де тез қабылдап алдық. Жайдарманға осы бір үрдіс келе ме? Кейбір концерттік бағдарламаларда сәл бір дүниелер бір-екі рет кетті, бірақ енді болашақта. Мысалы біз стендап жасайын деп жатырмыз, боғаусыз. Оны қазір көп стендаптардың өзі боғауыз қосады ғой. Енді олар да ол этаптан өту керек шығар. Төменгі этаптың бәрін жауып тастап, рет-ретімен өсу керек деген дүние бар. Жайдарманның басында да ол көп нелер өтті ғой, боғаусыз, бірақ сол деңгейге жету үшін біраз дүниеден өттік қой. Енді бұл жерде белгілі бір заң немесе бір өзіндік бір не қабылдану керек шығар. Енді қазір заң қабылданды ғой, боғауыз айтқан үшін жаңағы айыппұл төлейсің деген сияқты, түкірген деген сияқты. Осы әлеуметтік желіге қатысы болатын болса, онда біраз нәрсе тыйылады. Кейде мен де түсінбей жатамын, тіпті әсіресе ТикТокта түнімен
әртүрлі әңгіме айтып отырып, қалыпты жағдай қылып айналған, оның ішінде тек қана боғауыз емес, дінге де қатысы бар, көптеген дүниелер болып жатады, мына біздің ұлттық болмысымызға қарсы. Сондықтан енді олардың да боғауыз айтып жатқандардың, олардың да ағасы, апасы, әпкесі, әке шешесі бар шығар. Олармен де жұмыс жасау керек шығар. Енді мен өз басым жайдарманға қатысы барларға ол әңгімелер айтылады. Енді өздеріңіз жақсы білесіңдер, кейбір дүниелердің басында осындай әңгімелер болды. Қазір енді одан сабақ алып, жұмыс жасап жатқан жігіттер де бар. Мен өз басым оны ойбай деп бір қараспанды қапылтпау керек. Тікелей жұмыс жасау керек. Әрқайсының басына сипап отырып, ақылымды айтып, және соған балама есебінде альтернатива ұсыну керек. Біз жағдайда көп нәрсені сакралды қылып алдық. Домбыраға тиюге болмайды, анаған тиюге болмайды, мынаған тиюге болмайды, мынаған айтуға болмайды, мындай болмайды деп. Оны шектей беруге болмайды. Айтқыз, бірақ басқа бір деңгейде айтқыз. Себебі сен ол үшін сен жабық ел емессің ғой, Солтүстік Корея немесе солтүстікте көршіміз секілді. Біз ғашықпыз ғой, бізге жан жақтан ақпарат келіп жатыр. Оны біреуін қорытып, біреуін қорытпай үлгере алмай жатырмыз. Сондықтан бұдан да өтуіміз керек шығар. Енді бір соңғы сұрақтардың бірі болсын. Енді пендеміз ғой, бәріміз де ойланамыз, неше түрлі болашақта не боларын білмейміз. Дегенмен бір ақиқаты бар. Сол сияқты бір өзіңіз ойланбайсыз ба? Осы жайдарманды тастап кететін өзіңіздің мұрагеріңіз бар ма қазіргі уақытта тәрбиелеп жүрген? Енді ол бір жеке біреудің дүниесі емес ол. Менің де дүнием емес. Мен тек осының басында мен маңдайыма жазылғаны сол ұйымдастырушы осы бір маңдайыма жазылғаны, маған жазылған сондай бір тағдыр шығар. Енді уақыт көрсетеді. Жалпы ұйымдастыратын, оны алып баратын балалар бар. Ал енді оның ары қарай жүргізетін, мысалы Жей Батыл деген былтыр жоба жасадық. Мен тек Қаздар алқасында құрамында болдым. Мен жүргізген жоқпын, мысалы бәріне жармасып. Былтыр жылы Премьер лиганың Ашық лиганың бірінші лиганың ойындарында мен жүргізген жоқпын. Бұрын Премьер лиганың ойындарын, Ашық лига болсын, бүкіл аймақтағы ойындардың бәрін мен жүргізетін. Жемен ол этаптан кетіп бара жатырмыз. Сондықтан оның жүргізу формасы өзгере ма? Оның уақыттың еншісінде, себебі осылай өмір бақи батыл болып өтпейді. Мүмкін 2 жылдан кейін басқа форматқа өзгерер. Мүмкін жүргізуші болмайтын шығар. Бірақ ең бастысы әйтеуір мен ақыл кеңесімді. Қазіргі таңда бұрын 2000 жылдардың басында билетті өзім толтырып, өзім афиша іліп, өзім шақырып, өзім киініп, өзім жүргізуден қазір тек жүргізем болды. Оған дейін ұйымдастыратын адамдар бар. Оның бәрі уақыт өте келе қалыптасқан дүние. Сондықтан мен артыма біреуге жүргіземін, мынаған сенім білдіремін деген ондай не жоқ. Мүмкін басқа бір балама ретінде басқа бір орта пайда болар. Еш нәрсе мәңгілік емес қой. Жақсы, рахмет бүгін сұхбатыңызға келіп. Сізге де көп рахмет. Енді шығармашылық табыс тілеймін. Шаршап отырсыңдар, шаршамаңдар. Жақсы, рахмет. Құрметті Асылтас ТВ YouTube арнасының көрермендері, бүгін бізде қонақта болған Есен Елеукен. Келесі қонағымыз кім болсын, оны комментарийға жазыңыздар, лүпіл басыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, пікір қалдырыңыздар, аман сау болыңыздар.